Сәлем, достар! Қалайсыңдар, достар? Мен үйде өзім жалғыз. Жігер мен Әмір ойнауға кетті, Мансұр анда ұйықтап жатыр. Енді қазір үйді жинайын деп жатырмын. Өзім жалғыз болсын, үйді күшті қылып жинап алайын деп жатырмын, достар. Біреу есік қағып жатыр, достар. Кім екен? Қазір көрейін. Кто там, достар? Біреу келіп тұр екен, есікті ашып жіберейін. Жаңа курьер заказ беріп едім, сол не шығар, Каспийден сол келген шығар. Ойбай, бісміллә, сендер кімсіңдер? Ей, сен кімсіңдер? Не істеп жүрсіңдер? Ойбай, сендер 30 градус аязда жыртық киіммен кімсің? Кімнің баласыңдар? Мама, папаларың қайда? Жоқ. Не істеп жүрсіңдер? Ақша. Үйлеріңе барыңдар, бар, кіргізбеймін, бар, кетіңдер. Жынды екен ғой, иә, достар? Кіп кішкентай болып қалай қорықпайды? Ойбай, глазоктан қарайыншы, тұр еще екеуі әлі. Достар, сендерге көрінбейтін шығар. Ұялмай қайтадан қағып отыр. Не істеймін, достар? Кіргізе салайын ба? Не керек? Кімсің? Не керек саған? Ей, сен менің Жігеріме ұқсайды екенсің, бірақ неге бұндай болып кеткен мынау? Кіріс, жарайды, үйге кіріп тұрыңдар. Тондыңдар ма? Мынау біртүрлі. Ей, тоқтай тұрыңдарсай, неге наглый кіріп баратсыңдар менің үйіме? Тұрыңдар сол жерде. Үстерің қалай сасып кеткен? Фу, сасық қой сендердің үстерің. Не, ана киімдерің 30 градус аязда осылай жыртық жыртық носкилерің қарасай, достар. Носки деген вообще жыртық қой. Мама, сендер не істеп жүрсіңдер? Қарнымыз ашты. Ойбай, мына бомж жынды ма, неменеге күле береді? Достар, көзің қарасай, мына көзіңнен кім ұрған сенің? Ұрған ба или кірлеп кеткенсің ба? Достар, мына кірлеп кеткен ғой до того. Мына шешелері қарамай ма? Ё-моё, үстерінен сасы. Фу. Қарындарын ашты ма? Иә. Мама, сендер үйлерің қайда? Мусор. Қай жақта тұрасыңдар? Мусор деген несі құрсын? Мусорға күнде барамын, сендерді бала көрмеймін ғой мен. Мусордың артына жатамыз. Мусордың артында? Осы күнде осындай киіммен мусордың артында жатасыңдар ма? Мама, мына әке шешесін сотқа берген. Әке шешелерің қайда? Жоғалып кетті. Жоғалып кетті ма? Ойбай, не істейміз енді? Сендер, не істейін сендерге? Киім берейін ба, не берейін? Киім. Киім берейін, сосын не берейін? Тамақ берейін ба, шай берейін ба? Иә. Жүріңдер, кіріңдер. Бірақ сендер сасық екенсіңдер өте қатты, блин. Құрсын, есігімді жауып алайын, тағы бір бомждар кіріп кетіп жүрер. О, жауыппын ғой. Мама, мыналар масқара. Өзім үй жинайын деп жатсам, мыналар келіп алған несі үйіме? Үстері сасық қой, достар. Е, номер ғой, мен Әмірі мен Жігеріме ұқсайды, бірақ енді олар емес, құдай сақтасын. Опа, мына бала вообще жабайы ғой. Мама, мама, сөйтіп істей аласың ба, не? Ойбай, отыр, құрсын, отыр. Түрін қара. Отыр орныңа. Қайдан келгенсіңдер? Біздің үй жақта бұндай бомждар жоқ еді ғой. Түрлерін қарашы. Не берем? Айран берем, айран ішесіңдер ма? Жоқ. Енді не берем мен сендерге? Шай? Ішуге алмайды, менен шай сұрақ қояды. Айран беремін ба десең, жоқ деп қояды. Шай қосамын, күте тұрыңдар. Ойбай, мама, мыналар ішуге түсетін ғой, достар. Еще кір кір, еще менен шай сұрайды. Сасықсыңдар ғой, бүкіл үйімді алып кеттіңдер. Өзім подружкаларымды үйге шақырам ба деп үй жинайын деп жатсам, сендер немене келіп алдыңдар сасып? А, басқа үйлерде баспадыңдар ма домофон? Менің үйімді неге бастыңдар? Басқа адамдар аспайды. Кіргізбеді ма басқа адамдар? Иә. Ойбай, сен көзің жаман болып кетті ғой, е. Кім ұрды сені аямай? Рақса. Мына көзін қараңдар, достар. Қалай мына кіп кішкентай балаларды ұрып кеткен? Ужас. Или ұрған ба, или не істеген сендерді? Ұрған. Синяк па ананың бәрі? Маньяк. Мама, маньяктар ұрып кетті ма? И қасқа түрлерін қарашы. На, құрсын, кәмпит жеңдер, пішінай жеңдер, кішкене жей тұрыңдар. Жемеген шығарсыңдар ондай зат. Ойбай, аналар аш қой, достар, масқара. Мама, құрсын, ей, қалады ғой, не болды? Асықпай жеңдер олай, жанталаспай. Ей, жанталаспай жеңдер, сендерге осының бәрі. Мә, қалады ма қазір? Асықпай жеңдер. Болды, ұстай бермеңдер кір қолдарыңмен. Ақырын ақырын жесеңдерші бір бірден. Ай, достар. Жеңдер, жеңдер, ойбай, ас болсын. Сен нешедесің, жасың нешеде? Жасың 5-те ма? Ойбай, мама, масқара, масқара. Сен нешедесің? Мынау 3-те екен, ойбай. Мен ана жақта кішкентай балам жатыр, масқара, оянып кетпесін. Сендер түрлеріңді көрсе, ол вообще шошитын болады. Мынау вообще міне аш болып қалған ғой, достар, мына қараңдаршы. Бізде Астанада погода вообще 30 градустан жоғары болып тұр ощущение мен. Мыналар немене бәле істеп жүр деймін да, е, мен балаларым болса, жаңағы есік алдына ойнауға папасымен кетті. Мыналарды кім жібере салады деймін да. Мама, қорықпайды екен, е, мыналар үсті басыңа мынаның сау жері жоқ қой. Е. Мама, не істейміз, достар, мыналарды? Киім. Сендерге шай қайнағанша жүр, киім берейін ба? Жүріңдерші, кеттік, киім берейін, сосын шай ішесіңдер. Шайым да қайнамай қалды ғой кешке дейін. Жүріңдер тез тез, ештеңе ұрламаңдар, ұстамаңдар. Түрлерің қалай жаман еді, ойбай. Жүр. Мама, ужас. Құдай сақтай көр. Не істеймін, мына екеуін бірінші жуындырайын, душқа кіргізейін. Ей, ұрламаңдар, ей, ол менің баламның соткасы. Әкел. Мына жынды ғой, достар. Сен не алдың? Ей, мен балаларым ойыншығына тиіспеңдер. Қой орнына. Мыналар ұялмайды, достар, еще. Ей, мен баламды оятасыңдар, жүгірмеңдер. Жүр, душқа түсірем, сасып кеткенсіңдер, сасық. Фу, уф. Үйімді алып кеттіңдер ғой, немене кіргіздім осыларды? Бар, душқа түсіңдер. Жүр, орамал берем, жүріңдер. Жүр. Бар, душқа кір. Ей, неге ашып жатсың мен баламның киімдерін? Ұстама, кет, бар. Мынау жынды ғой, достар. Ужас, мен балам орамалын алып жатыр. Достар, жаңа екі бомжды құрсын текке кіргізген екен. Үйімнің бәрін алып сасып жатыр үйім іші. Екеуіне шай берейін да, көздерін құртайын, киім берейін. Әдемі киім кигізіп жіберейін. Қазір Жігер мен Әмір келсе, вообще ана екеуінің иісінен талып. Мансұр ұйқыдан тұрмай тұрғанда екеуін бір бір кесе шай беріп, кішкене жылытып, жылы киім беріп, үйлеріне қайта кетемін. Масқара, құдай сақтасын, сасып кеткен ғой анау екеуі, масқара. Олар неменеге жүр, достар? Аналар менің ваннам тарсылдатып жатыр. Дұрыс суға түсе ала ма екен өздері? Кіруге ұялып тұрмын еще, ванна өздері түссін деп. Мама, үйлеріңе ондай бомж келсе, достар, есікті ашпаңдар. Мен байқаусызда ашып қалдым, сосын жарайды, балалар ғой деп кіргізе салдым. Енді есікті ашқаныма өкініп тұрмын бар ғой, үйімнің бәрі сасып кетті. Фу, текке кіргіздім. Ана екеуі қашан шығады, достар, ваннадан? Күтіп тұрмын. Екеуі сөйлеп жатыр бір бәле. Ваннадан ештеңе алмаңдар ұрлап, әй. Еще ше, достар. Ама, достар, үйлеріңе осындайлар барса, вообще есік ашпаңдар. Мама, папаларың болмаса, вообще есік ашпаңдар. Фу, сасып жатыр. Мансұрға шошып кетпесе болды. Мансұр ұйықтап отыр анда. Ашып көрейін ба? Қараңдар, достар, мынау екеуі ваннадан шықты. Уф, күшті болдыңдар ма? Тазарып, әдемі болып қалдыңдар ма? Ана көздері не болып қалыпты әбден, алар ұрылып сөйтіп қалған ғой, көздері дұрыс не істемей қалыпты. Жарайды, ойбай, сүртініңдер енді орамалдарына. Ана мен балаларым орамалын бердім сендерге, әдемілеп сүртініңдер. Жуу керек болды ғой сендерден кейін ол орамалды. Ұстап сүртініңдер. Қазір киім берем таза, жарай ма? Екеуі ұялмайды, достар, еще нагло күледі ғой адам. Достар, мына екеуі киініп жатыр. Қалай, күшті болды ма? Душқа түсіп күшті болып қалдыңдар ма? Бастарыңды жуып, бастарың бүйтпейтін шығар сендердің, иә? Масқара бұларды айтқанда. Ей, қасыма, ей, құрсын, қасыма. Масқара, мына басы қасып тұр. Мына беттері маған жұқып кетпесе олар. Скоро туған күнім деп отқанда басым бит бит болып жатса, иә. Фу. Давай, киініңдер, бол. Шай дайындап қойдым, шай ішіп алыңдар сосын екеуің. Сосын үйлеріңе кете қойыңдар. Жоқ. Неге? Ойбай, мыналар әбден үйреніп алыпты ғой, жоқ деп қояды. Үйлеріңе қайқайыңдар бар. Шайларын ішіңдер да кетесіңдер. Дұрыс, бар. Қазір етік берем, куртка берем артық. Сондайлар бар бізде, соны беріп тастаймын сендерге. Сосын екеуің қайқайып кетесіңдер. Жоқ. Мына байғұс носки киюді алмайды ғой. Бір носкиін киіп, бір носкиін кимей тастап жатыр ғой. Мына, сен ауырып жүрсің ба? Не, мұрның бұрқылдап жатыр? А? Жөтеліп жүрсің ба? Киін ал. Ойбай, мына маған ұрғысы келіп тұр ма бірдеңе? Сен маған бала боласың ба? А? Менің үйімде қаласың ба осы үйде бөпе болып? Сен қаласың ба біздің үйде? Ойбай, жаңа үйім жоқ, қалам деп отырамын ғой. Кетесің ба? Кет онда, кет. Фу, кет, үйімді сасытпай. Фу, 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 фу. Екеуі ұрыс етіп бір сағат кейін мен Мансұр оянып кетті, достар. Мансұрға барып келейін. Ұйықтап жатыр екен. Мансұр бұларды көрсе, шошып кететін шығар қазір. Дұрыс, сөйтіп қалың болып киініп жүріңдер. Тез тез келіңдер сосын шай ішуге. Не, кешке дейін киінесіңдер, 5 сағат болыңдар сай. Адам ішін пыстырып жүрдіңдер, болыңдар тез тез. А носки кисе, сен аяғың тоңбай ма? Күшті жылындыңдар ма? Жылынып алдыңдар ма? Жылындыңдар ма? Иә. Иә. Суға түскен күшті ме екен? Иә. Сен келе бер, носкиіңді киіп ал тез. Үйімізге екі бомж кіріп кетті, масқара. Ана папамыз естімес. Сен қой, не ұрлай бересің? Ана соткасын сындырасың, балам, қойып қой орнына. Мына адам көзінше ұрлай бере ма? Достар, жынды екен ғой мыналар. Әлі носкиін киіп жатыр. Жүр, шай берем. Шай ішіңдер, как қуып шығамын. Мына екі бомж құтырды ғой таза үйіме кіріп алып. Как қуып шығамын екеуіңді ұрып ұрып. Тез шай ішіңдер. Ай, шай пішін, ай, жеңдер ақ, кетіңдер үйлеріңе тез. Бар, ішіңдер де кет. Шай ішіңдер. Неше күннен бері шай ішпедіңдер? 100 күн. 100 күн, масқара. 100 күн, почти 3,5 айдай ғой, 3,5 ай бойы. Қант жемейсің. Қант жейтін бе едіңдер, не? Шайға. Ойбай, күнде қант жеп жүргенде әңгіме айтты ғой, мә. Күнде бір қантпен шай ішіп жүргендей отырсың ғой. Мә, сен де қантпен ішетін бе ең? А, үндемейді екен ше, бірақ бұзық сияқты мынау бар ғой. Е, не істеп жүрсің сен? Күле бермеші текке, жынды ма? Екеуі текке күле береді екен бір біріне қарап. Кішкене енді бәрін ұстап ұстап сасып жаңалып кеткен. Ана жайрат, менің балаларым қалай жейді енді? Осыларға салып беремін қазір, сосын бәрін сендерге салып беремін дорбаларыңа, қалталарыңа. Көздеріңді аямай ұрған екен кім ұрса да, көгеріп кетіпсіңдер ғой да тағы. Шай ұнады ма? Жылыдыңдар ма? Денелерің жылыды ма? Маған ырзасыңдар ма? Иә. Болдық. Бар, енді ана жаққа барып отыра тұрыңдар, ештеңе қозғамаңдар. Мен мына жерде жинап барам қазір сендердің жандарыңа. Ештеңе қозғамай отырыңдар, жарай ма? Жинап тек мыналарды сендерге салып беремін. Ол сотканы таста. Жарайды, кішкене көре тұрыңдар, жата тұр. Әй, отыра тұрыңдар, мен балам жанына бармаңдар, Мансұрдың жанына. Шошып кетіп жүр сендерді көріп. Ей, тұр, мен балам төсегіне неге жатып алдым? Жата тұрып, су. Су. Дала суық. Дала суық болса, әке шешелерің қарамай ма? Не істеп жүрсіңдер? Бар, кетіңдер, бар, сасып кетіңдер. Мына не істеп жүр? Тұрыңдар, мен балалардың төсегін бүлдіресіңдер. Түсіңдер, кетіңдер. Давай. Тұр, тұр, кет, бар, залға барыңдар, отырыңдар. Ана жерде мен бөпем ұйықтап жатыр ғой. Не істеп жүрсіңдер бұл жерде? Бар, ей, секірме, бар, кет, кет деймін саған, ей. Достар, мына менің зарядкамды ұрлап, қалтасына салып алған ғой жаңа. Кішкене от демалып алыңдар да, кетіңдер. Достар, біздің бомж видеомыз сіздерге ұнады ма? Видео ұнаса, комментарий жазып кетіңіздер, ұнап жатыр деп. Жігер мен Әмір бомж рөлінде ойнап шықты. Келесі видеода кездескенше, достар, бізге сау болыңдар. Сау бол. Лайк, аниматор басып кетіңдер. Давайте, достар, Мен мына келесі алып кетемін. келесі видеода кездескенше. Давайте.